Сәлем, Дансай академиясының достары, шәкірттері! Сіздерге мен, Бағлан, қазір курсымызды алғаннан кейін не істеу керек, соны түсіндіріп өтетін боламын. Яғни біздің сайтқа мына жерде кіресіздер. Осы жақтан курсымызды алғаннан кейін барып, сізге поштаңызға мынандай хат келетін болады: «Учетная запись на сайте Дансай Академия» дейді. Осыны басамыз, астыға түсеміз. Сол кезде де сілтеме береді курсқа және логин мен пароль береді. Мына жерге «Личный кабинет» дегенді басамыз. Ары қарай сізде парольді сұрайды. Мына жерде өзіңіздің поштаңызды жазасыз және пароліңізді жазасыз. Парольді, әрине, тек өзіңіз ғана білуіңіз керек, ешкімге бермеңіз. Логинді басамыз. Мына сақтап қойсаңыз да болады, сақтамасаңыз да болады. Ары қарай мына жерде сізде сатып алынған курсыңыз тұрады, бір курс немесе бірнеше курс, яғни сіздің тарифіңізге байланысты, подписка немесе толық тарифте. Мынаны басамыз. Ары қарай сіз өзіңіздің қалаған курсыңызды ашып, оқып көре беретін боласыздар. Сіздерге қайырлы білім тілеймін, сәттілік!